Қазақ тіліндегі онлайн контентке сұраныс артуда. Медиа саласында қазақ тіліндегі ақпараттың үлесі жоғары. Астанада қазақ тілді медиа контент жасаушылардың 7-ші форум өтті. Шараға ақш елшілігі қолдау білдіріп, еліміздегі 300-ден астам қазақша ақпарат ұсынушы қатысты. Қазақ language content. Қазақ форумда ұйымдастырғалы бері біз қазақстандық медиа ландшафтың болашағы туралы айтып келеміз. Ал сол болашақ қазір келіп тұр. Бүгінде біз бірнеше жыл бұрын елестете алмайтын технология түрлерін қолданып жатырмыз. Ал Қазақстан аймағы озық технологияның көшін бастап келеді. Қаскүнемдер жалған ақпарат таратып, боттар мен дипфейктер және басқа да әдістер арқылы адамдарды пайдаланып жүр және оларды анықтау мен күресу күн өткен сайын қиындай түсуде. Сол себепті бұл форум өте маңызды. Сондай-ақ форумға келгендер виртуалды көзілдірікпен су тасқынан зардап шеккен Батыс Қазақстан облысының жағдайына куә болды. Технологияның көмегімен аймақтағы ахуалды 360 градуста толық көруге болады. Сонымен қатар 7-ші жыл қатарынан өтіп жатқан форумда қазақ тіліндегі онлайн контенттің болашағы талқыланды. Оған қоса үш тілде өткен сессия барысында жаңа технологиялар мен жасанды интеллекттің мүмкіндіктері қарастырылды. Қазақстандағы қаралым бойынша жоғары деңгейде тұрған барлық контент ол қазақ тілінде. 360 форматта кеше Орал қаласында су алған жерді арнайы барып түсіртіп алып келдік. Оның ерекшелігі көрерменге адам сол жерде жүргендей әсер сыйлайды. Толық айналасын көре алады, жоғарыдан көре алады деген. Енді алдағы уақытта сол форматты осы контент өндірушілерге ұсынып жатырмыз.